Сәлеметсіздер ме? Сіздер ме заңғарағай? Бүгінгі видеомызда 7 сынып алгебра ТЖБ видеосы 2.90. Бұл бірінші нұсқа видеосы. Лайк басыңыздар, комментарий қалдырып достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер. Олар да сіздер де видеоны соңына дейін қарауға тырысыңыздар. Өйткені осы 90-да өтілген тақырыптарды қайталау мақсатында, ТЖБ-ға дайындалу мақсатында өте пайдалы болады деген ойдамын. Сонымен бастайық. Мінекі мына 7 тапсырманы қазір талқылайтын боламыз. Біз біріншісінен бастаймыз. Бірінші тапсырма, егер Y-тен K бөлінген X функциясының графигі осы A нүктесінен өтсе, K коэффициентінің мәнін табыңыз дейді. Яғни қараңыздар, Y-тен K бөлінген X функциясының графигі осы мынау нүктеден өткен 1-4. Яғни мынау қандай да бір график осының бойында осы A нүктесі жатыр деген сөз. A нүктесінің координатасы ана 1 деген жол X-тің мәні, -4 деген жол Y-тің мәні. Осы X пен Y-тің орнына қою арқылы K коэффициентін таба аламыз. Демек, Y-тің орнына қоямыз -4-ті, тең K бөлінген X-тің орнына 1-ді қоямыз. K-ны кез келген санды 1-ге бөлетін болсақ өзі шығады, осында K дегеніміз -4-ке тең. Міне есебіміздің жауабы -4. Бұл біздің жағдайымызда D нұсқасы болып табылады. Екінші тапсырма. Берілген Y тең -7-ден 4X -12 функциясының абсциссі өсімен қиылысу нүктесінің координатасын табыңыз дейді. Яғни Y тең -7-ден 4X азайтылған 12. Абсцисса өсімен қиылысу деген сөз, мына X өсі бар бізде, және де Y өсі бар ғой. Осы абсцисса өсімен қандай да бір жерден қиылысып жатыр. Осындай бір жерден. Абсцисса өсімен қиылысып жатыр деген сөз, ол ординатасы 0-ге тең деген сөз. Яғни Y-тің орнына біз 0-ді қойып есептеп көреміз X-тің мәнін табу үшін. Сонда бізде болады 0 тең болады -7-ден 4X азайтылған 12. -7-ден 4X-ті солға қарай +7-ден 4X қылып әкелеміз. Және де мынау бөлінген 7 оңға қарай көбейтілген 7 болып барады. 7-ге 12-ні көбейтеміз. Сонда 70, 14, 84. Минус 84. X тең болады. Минус 84-ті бөлеміз 4-ке минус 21. Демек X-тің мәні минус 21. Демек мына жаңа нүктеміз бізде мынандай екен. Минус 21 де 0. Керісінше мынау сол жақта орналасқан екен ғой. Айырмашылығы жоқ. Да, енді мінекей сонда бізде бұл А нұсқасы болып табылады есебіміздің жауабы. Үшінші тапсырма, 0-де 3 нүктесінен өтетін және Y-тің -5x функциясының графигіне параллель болатын функцияны формуламен жаз дейді. Жақсы, қараңыздар. Y-тең -5x деген бұл функция. Және осы функцияға параллель болатын және 0-де 3 нүктесіне өтетін дейді. Жалпы балалар білесіздер, екі функцияны біз параллель деп айта аламыз, егер де олардың бұрыштық коэффициенттері, яғни k-лары бірдей болса. Яғни Y-тең k 1x болатын болса, осы біздің тура пропорционалдың график функциясы k 2x плюс болады. Осы бір сызықтық функцияның қазір несін жазуымыз керек? Теңдеуін формуламен. Яғни K1 мен осы жерде K2 тең болуы тиіс. Өйткені есептің шарты бойынша параллель деп айтып жатыр. Демек, мына жерде K-міз бізде -5-ке тең болғандықтан біз жазып қоямыз. Ол бізде -5-ке тең. K2. Енді B-ның мәнін табу ғана қалды. B-ның мәнін табу үшін мына қалған айнымалыларды орындарына қоямыз. Яғни мынау X-тің мәні, мынау Y-тің мәні болатын болса, Y-тің орнына 3, K-ның орнына қоямыз -5, X-тің орнына қоямыз 0, сонымен B ғана қалады. Мынау бізде 0-ге айналып кетті, B 3-ке тең болды. Сәйкесінше есептің жауабы Y тең KX дегенде осы -5X, плюс B дегенде осы плюс 3-ті жазамыз. Міне формуламен жаз дегенде жаздық. Y тең -5X плюс 3 функциясының графигі, Y тең -5X функциясының графигіне параллель. Яғни олар былай орналасады. Ешқандай бір-біріне қиылыспайтындай. Келесі сұраққа өтейік.
4-ші тапсырма. Социологтар мектептің 20 білім алушысынан өткен айда әр қайсысы қанша кітап оқығандықтарын туралы сауал алғанда осындай жауаптар айтылды. Яғни, бір оқушы 3 кітап оқыған екен, екінші оқушы мысалы ешқандай кітап оқымаған деген секілді 1-5 кітап. Берілген ақпараттар үшін абсолютті және салыстырма жүйелік кестелерін құрыңыз дейді. Оны құру үшін мынандай кесте дайындайсыздар. Нұсқаулықтар жазамыз. Абсолютті жүйеліктерді салыстырмалы жүйеліктер жазуымыз керек. Ол үшін былай істейміз. Қандай жауаптар айтылды? Бізде 0 деген жауаптар бар. 1 деген жауаптар бар. 2 деген жауаптар бар. Сонымен 3 деген жауаптар бар. 4 деген жауаптар бар. Сосын кейін бізде 5 деген жауаптар бар. Және де 6 деген де жауап бар. Яғни кесте бойынша менде 1 не сыймай қалып тұр. Сондықтан былай сызып қоя салайын. 5 және 6. Енді осыны санаймыз. Яғни 0 деген жауапты қанша оқушы айтты. Яғни мынадай 1, 2 деген секілді. Сонда 0 деп айтқандардың саны 2. 1 деп айтқандардың санын санауымыз керек енді. 1 деп айтқандар, яғни 1, 2, 3, 4 деген секілді. Сонда бізде 4. Осылай санап шығатын болсақ, 2 деп айтқан оқушылардың саны 3, 3 деп жауап берген оқушылардың саны 5, 4 деп айтқан оқушылардың саны 2, 5 деп айтқан оқушылардың саны 3, 6 деп жауап берген оқушылардың саны 1. Міне осылай жазасыздар. Енді бізге көлемін, барлық оқушылардың санын табуымыз керек. Оны n деп белгілеп қоямыз. Барлық оқушылардың санын, қанша оқушы жалпы осы неден өтті? Анкетадан деп айтайық. Сонда n тең 2-ні, 4-ті, 3, 5, 2, 3, 1 сандарының барлығын бір-біріне қосамыз. Болады бізде 20. Болады бізде 20. Демек, салыстырмалы жүйелік деген осы бөлшектің бөліміне осы көлемін жазамыз да, алымына абсолютті жүйелікті жазамыз. Демек, сәл қалыңдап жазайын. 20-дан 2 рет, 20-дан 4 рет, 20-дан 3 рет, 20-дан 5 рет, 20-дан 2 рет, 20-дан 3 рет және 20-дан 1 рет. Міне салыстырмалы жүйелік осылай жазылады. Келесі сұрақ, бұл бізде А сұрағының жауабы болатын болса, келесі бізде Б сұрағы бар. Ең көп таралған, оқылған кітаптың санын көрсетіңіз дейді. Ең көп таралған, оқылған кітаптың саны. Мысалы, бізде ең көп жиіліктердің арасынан ең көбін іздейміз. Ол бізде 5. Сондықтан 3 кітап көп оқылған. 5 оқушы 3 кітап оқыған екен. Сонда ең көп таралған дегенге, ең көп таралған, оқылған кітаптың оқылған кітаптың саны 3 рет қой. 3 кітап деп жазсақ болады. 3 кітап оқыған оқушылардың саны ең көбі. Мысалы, 6 кітап оқыған ең аз болып тұр. 6 кітапты бір айда оқыған, өткен айда оқыған оқушылардың саны біреу ғана, бір ғана оқушы 6 кітап оқыған. Сондай секілді міне ең көбі 3 болып тұр. Келесі кезекте С сұрағы салыстырмалы жүйелік кестесін қайшылықсыздыққа тексеріңіз дейді. Ол дегеніміз мына салыстырмалы жиіліктің қосындысы бірге тең бола ма, соны тексереміз. Яғни 20-дан 2, 20-дан 4, қолым қалай өкетті, 20-дан 4, сосын кейін 20-дан 3, 20-дан 5, 20-дан 2, 20-дан 3, 20-дан 1. Кейде оқушылар менің қолыма түсінбей жатады, бірақ тыңдап отырған болсаңыздар, видеоны біліп тұрсыздар ғой, 20-дан бәрі 20 екендігі. Мынаған қарап ойланып қалмайсыздар, мынау қандай сан деп. 20-дан деп айтып отқандай көріп тұрсыздар, бәрі 20. Ортақ бөлімі 20 болғандықтан 2, 4, 3, 5, 2, 3, 1 алымындағы сандардың барлығын қоссақ, ол да 20 болады. Сонда бізде 1. Егер де осы шынымен де 1-ге тең болатын болса, салыстырмалы жиіліктердің қосындысы онда ешқандай қайшылық жоқ деген сөз бұл кестеде. Міне осылай орындалатын тапсырма, келесісіне өтейік. Бесінші тапсырма, теңдеулер жүйесін графиктік тәсілмен шешіңіз дейді. Графиктік тәсілмен шешу дегеніміз ол осы екі функцияның графиктерін жеке-жеке салу. Яғни, y плюс
1 бүтін оннан 5 x тең болады 2. Y тең дейміз, x арқылы өрнектейміз, яғни плюс 1 бүтін оннан 5 x-ті оң жаққа қарай минус 1 бүтін оннан 5 x қып жібереміз. Сонымен 2 нүктені табуға арналған осындай бір кесте құрамыз. X және Y. X-тің орнына өзімізге ыңғайлы мән берсек болады, біз 0 мән берсек X-тің орнына, сонда 1 бүтін оннан 5-ке 0-ді көбейтсек 0, 2 қалады. Сосын кейін X-тің орнына 2 берсек болады. 1 бүтін оннан 5-ті 2-ге көбейтсек 3 болады ғой. Сонда 2-ден 3-ті азайтатын болсақ, минус 1 мәні. Енді келесі функцияны жазайық, оны қызыл түспен жазайық. 0 бүтін оннан 5 X азайтылған Y тең болады 6. Y-ді X арқылы өрнектейтін болсақ, Y тең 0 бүтін оннан 5 x минус 6 болады балалар. Бұл жерде де солай сызықтық функция болғандықтан графигін салу үшін 2 нүкте жеткілікті. X-тің орны әрине бірінші жағдайда 0 бере салсақ болады. 0 бүтін оннан 5-ке 0-ді көбейтсек 0, сонымен минус 6 қалады. Минус 6 деген дұрыс көрініп тұр деген ойдам. Келесі жағдайда X-тің орны 6-ның өзін берейік. Сонда 6-ға 0 жарымды көбейтсек 3 болады ғой. 3'ten 6'ına azaytatın bolsaq, minus 3. Yani osu nükteleri belgilememiz gerek. Birinci, mınau 0'de 2 nüktesi salayaq. X'tin boyunan 0'ge baramız, Y'tin boyunan 2'ge baramız. Bu mına bir nükte. Bu men sizlerge körünü üçün ülken kılıp domalaqta batır. Negiz sizler YouTube boyamaysızdır. Kişkantaya koyasızdır. Da, keles kerekte X'e 2, Y'e minus 1. X'tin boyunan 2'ge baramız, Y'tin boyunan minus 1'ge baramız. Mineke mına bir ikinci nükte. Osu, osunu biz bulay tüzümen kosamız. Tur oslay tüzümen kosamız. Sızıqışının kömegimen tüzü boğandıdan ağıray ızım bop kete beret. Kelesi kızıl tüspen mınan nükteler boyun. X'tin boyunan 0, Y'tin boyunan minus 6 abaratın olsa, o mınan nükte boyadı. X'tin boyunan 6, Y'tin boyunan minus 3. O bizde mineki mına bir yerde. Mineki engizler. Osunu tağı da sızıqışının kömegimen kosamız. Bulay Bılay ızınan şeksiz kete beret. Bu tüzü bolğandıqtan. Kişkene kıyısık olup qalan sekildi. Sekildi. Bılay körsetip koyayın. Ya. Endi jaña aittım oy basında. Bu grafiktik täsilmen şeşu degenimiz ekeuinin grafiktirinin qıyılısu nüktesini tabu. Körip turgandarıñızda mına bir nüktede grafik qıyılısıp tur. Osı nüktenin koordinatası X-i körip turgandarıñızdai 4. Al Y'ye kürt durandarınızda minus 4. Sonunda eseptin cevabı 4'te minus 4 bol tabladı. Yani X'e 4'ke ten, Y'ye minus 4'ke ten degen sekildi. No, muna olsa tengdeuler jüyesini kosu adısının nemese almastıru adısını koldan çıxarsanızlar da osu 4 jene minus 4 mänderi şıxadı. Mineke balar tüsünkti olsa, komentariyağa jazayık, suraqtarınız bolsa da jazıñızlar, quana quana cevap berem. Келесі тапсырмаға өтейік. Алтыншы тапсырма. Математикадан жазбаша емтихан нәтижелері абсолют жиілік полигоны түрінде берілген ақпаратты талдап анықтаңыз дейді. Таңдама көлемін, көпшілік оқушылардың алған балы және мына бір сұрағына жауап береміз. Алғашында мынау ақпараттарды реттеп алайық. Яғни бізде 10 балға, 0 балдан 10 балға дейінгі бағалар бар. Енді соны жазып қойсақ болады. Так, А сұрағын деп қояйық. Мысалы, 0 балл алғандар, 1 балл алғандар, 2 балл, 3 балл, 4 балл, 5 балл, 6, 7, 8, 9, 10. Мен кесте құрмаймын, өздеріңіз кесте құрыңыздар. Сызғыш пен қаламды қолданып. Енді қараңыздар, 0 балл алған оқушылар, мынау бізде балл саны ғой, 10 балдық деген. Міне, мынау балдардың жүйесі. Ал жоғары қарай бізде оқушылардың саны. Яғни мынау 2 балл дегенге қараңыздаршы. 2 балл алған оқушылардың саны 5. 5 деген балға қарайық. 5 деген балл алған оқушылардың саны 2 деген секілді. Сол мәндерді қазір мен жазатын боламын балалар. Яғни 0 балл алған оқушылардың саны 0. 1 балл алған оқушылардың саны да 0. Ешқандай оқушы 0 баллды алмаған, 1 баллды алмаған. Бірақ 2 деген балды алған оқушылардың саны 5 екендігін көріп тұрсыздар. 3 деген балды алған оқушылардың саны 3 екенін көріп тұрсыздар. 4 деген балды да ешкім алмапты. 0 мен 1 секілді. 5 деген балды алған оқушылардың саны 2. 6 деген
балды алған оқушылардың саны мінекей 11 оқушы. 7 деген балды алған оқушылар 9, 8 деген балды алған оқушылар 4, 9 деген балды алған оқушылар 5, және 10 деген балды тек қана 1 оқушы алған. Міне осыны кесте құрып жазасыздар. Таңдама көлемі дегеніміз әрине осы оқушылардың саны енді. N дейміз дағыны осы сандардың барлығын қосамыз. 0, 0-дер керек емес. 5, 3, 2, 11, 9, 4, 5, 1. Оқушылардың сандары осы сандардың барлығын қосып шығуымыз керек. Болады 40. Демек таңдама көлемі 40 оқушыдан осындай бақылау жұмысы алынған деген сөз. Келесі B сұрағы бұл жерде былай дейді. Көпшілік оқушылардың алған балы. Әрине мынау ең жоғары нүктесі осы 11 ғой. 11 оқушы 6 бал алған, демек жауабы осы 6 бал деп қоямыз. Көпшілік оқушы алған бал саны. Соңғы сұрақ С. Егер де 8, 9, 10 балдарын жоғары нәтиже деп есептесек, жоғары нәтиже көрсеткен оқушылардың пайызы дейді. Яғни 8, 9, 10 деген балды қанша оқушы алғанын қараңыздар. Мінекей. 8 деген балды 4 оқушы, 9 деген балды 5 оқушы, 10 деген балды 1 оқушы. Жалпылама сонда 5-ке 1-ді қоссақ, 6, 6-ға 4-ті қоссақ, 10 оқушы болып тұр ғой. 10 оқушы. Енді 10 оқушы, жалпы біздің 40 оқушының қанша пайызы екендігін анықтауымыз керек. Ол 5-ші сыныптың тақырыбы. 10 деген сан, 40 деген санның қанша пайызы екендігін табу үшін 10-ды 40-қа бөлесіздер де ғана 100 пайызға көбейтесіздер. Сонда 0 мен 0 қысқарады, 104-ке бөлесіздер, 25 пайыз. Сонда есептің жауабы 25 пайыз оқушы жоғары бал алған деген сөз балдар. Міне осындай тапсырма түсінікті болды деген ойдамын. Келесі тапсырма өтейік. Жетінші тапсырма. Мына берілген y тең a плюс 1 жақшаның ішінде көбейтілген x плюс a минус 1 функциясының графигі абцисса өсін минус 2 де 0 нүктесінде қият дейді. Аның мәнін табыңыз дейді. Жеке-жеке орында берекен екен. Аның мәнін табыңыз дейді. Та қараңыздар, берілген функция мынау y тең a плюс 1 көбейтілген x қосылған a минус 1. Осы мынау минус 2 де 0 нүктесінден өтеді дейді. Бұл жерде жақшаның ішіндегі минус 2 x-тің мәні 0, y-тің мәні екен білесіздер ғой. Соны мына жердегі x пен y-тің орнына апарып қоятын болсақ, белгісіз ретінде a айнымалысы ғана қалады. Сондықтан бір айнымалысы бар теңдеуді шеше аламыз. 0-дің орнына қоямыз, y-тің орнына 0 қоямыз. Сонда a плюс 1, x-тің орнына көбейтеміз минус 2-ні. Жақшамен жазып қояйық. Плюс a минус 1. Енді жақша ашуды орындайық. Минус 2-ні а-ға көбейтетін болсақ, минус 2а. Минус 2-ні плюс 1-ге көбейтетін болсақ, минус 2. Қосылған а минус 1 қалады. Сонымен, минус 2а плюс а дегеніміз береді бізде минус а-ны. Ол минус а-ны теңдіктің оң жағына плюс а қылып жібереміз. Минус 2, минус 1 дегеніміз ол минус 3-ті береді. Осылайша, ұқсас мүшелерді біріктіру арқылы а-ның мәнін таптық. Аның мәні бізде минус 3-ке тең. Енді келесі V сұрағына назар аударайық. Бұл жерде бұлай дейді. Функцияны y-тен kx плюс b түрінде жазыңыз дейді. Y-тен kx плюс b түрінде жазу үшін бізге k мен b керек қой. Сонда жаңа а-ның мәнінің орындарына қойып жазып көрек. Яғни y-тен a плюс 1 емес, минус 3 плюс 1 болады. Сартында x тұра берсін. Қосу a емес, оның орнына минус 3 қоямыз. Азайтылған 1. Жақша ашуды орындайтын болсақ, минус 3 x болайын деп тұр. Және де 1-ге x-ті көбейтсек, жайғана x. Минус 3 азайтылған 1. Сонда y тең болады. Минус 3x плюс x дегеніміз береді бізде минус 2x-ті. Минус 3 минус 1 дегеніміз болады бізде минус 4. Демек, мінекей, осы kx плюс b түрінде жазған түріміз осы. Минус 2x, минус 4. Сонда бұл жердегі k минус 2-ке тең екен. B минус 4-ке тең екен. Енді келесі c сұрағына жауап берейік. Сызықтық функцияның графигін салмай, графигі қай ширектен өтпейтін анықтаңыз дейді. Жалпы графигін салмасақ та бұлай,
жаман параққа қарауға болады. Мына нәрсені біліп алыңыздар. Мысалы, мынау x өсі, мынау y өсі болатын болса, мынау бірінші ширек, мынау екінші ширек, мынау бізде үшінші ширек, төртінші ширек болып анықталады деп айтылады. Енді мына нәрсені жаттап алыңыздар. Егер k-ның мәні минус болса, бұлай сызық төмен қарай, графигі төмен қарай кетіп баратады. Ал k плюс болса, жоғары қарай кетіп баратады. Біздің жағдайымызда k минус, яғни төмен қарай кетіп баратыр графигіміз осылай. Енді екі жағдай бар. Ол мына бас нүктесінің жоғары жағында төмен қарай кетіп бара жатуы мүмкін, немесе бас нүктенің төменгі жағында кетіп орналасуы мүмкін. Оны бұлай b-ның мәніне қарайсыздар. Егер b-ның мәні минус болатын болса, онда төменгі жақтан былай. Көріп тұрсыздар ма? Сонда екінші ширекте график бар, үшінші ширекте график бар, төртінші ширекте график бар, тек қана бірінші ширектен өтпейді екен. График қай ширектен өтпейтінін анықтаңыз дейтін болса, біз жауабына бірінші ширектен деп жазамыз. Ширектен. Мінекей балалар, осындай тағы да айтам, егер де мысалы k-ның мәні плюс болатын болса, қандай да бір мысалы 2 деген сан, онда график жоғары орналасады, жоғары кетіп баратады. Ал b-ның мәні тағы да ол да қандай да бір плюс сан болатын болса, онда мына нүктенің үсті жағынан жоғары кетіп баратады. Былай емес, төменгі жағынан емес, жоғары жағынан. Міне балалар, осылай орындалатын тапсырыстар ма? Видеомыз осымен аяқталды. Лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер. Олар да жақсылап дайындалсын. Дәл қазір видеоны көріп отырған болсаңыз, міндетті түрде ағай, мен соңына дейін қарадым деп комментарий қалдырыңыз. Мен қуана-қуана жауап қайтарып, лайк басушы едім. Сонымен сіздермен болған Заңғар ағай, келесі кездескенше.